Бүгін студиямыздың төрінде Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, әнші Рамазан Стамғазиев ағамыз. Қош келдіңіз. Рамазан аға, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Қош келдіңіз. Енді мынау карантин тәртібін сақтай отырып қолыңызды бір сүртіп жіберейік аға. Осыны қашан береді деп отыр едім, жақсы болды осы. Бұл енді біздің басты талаптарымыздың бірі. Енді бүгін мереке, аға, мерекеңіз құтты болсын. Енді осы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін алған күні есіңізден қалай қарсы, бұл жаңалықты қалай қарсы алдыңыздар? Тәуелсіздігін алған күн ба? 91 жылы тәуелсіздікті алдық қой. Бұл енді тәуелсіздік деген нәрсені аңсаған сонау күні бұрынғы ғасырдағы алаш зиялыларының үлкен идеялары болған Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтардың көптеген ел болып, жұрт болып, өз елде өз орнына өз бөлек қазақ деген жұрттың баяғы алғашқы қырғыз деп жүрген кездегі, қырғыз қайсақ деп жүрген кездегі жалғыз сол үлкен ұлылардың үлкен еңбегіменен армандаған үлкен тәуелсіздіктің таңы болатын. Енді сол күндер тәуелсіздіктің байрағы сол 91 жылдары үлкен көтеріспенен, үлкен жаңағы рухани көтеріспенен осы бір таңмен қайтадан жарық көргені анық. 1986 жылды қазақ жастарының ел екенін, жұрт екенін, рухани сондай бір мықты екенін көрсеткен уақыт болған. 1986 жылы. Ал енді 86 жылдардағы біз ол уақыттарымызда мен Қазақстанда болғам жоқ. Мен ол уақытта армияда болғам. Петрозаводск дейді, но Карелияда біздерді үлкен қарауылға жіберді. Қарауылға барып тұрғанымыз сол еді, 10 минуттан кейін қайтадан бір тревога болды. Қазақтарды, мұсылмандарды жинап алып кетті. Қолымыздағы автоматтардың бәрін жұлып-жұлып алып кетті, қайтып көлікке мінгізді да, 2-3 бала едік, бәрімізді алып кетті, казармаға кіргізді. Не болып жатқанын білмейміз. Негізі әлгі бір кешкісін телевизор көрсететін, отырып бір демалыстар болады, жарты сағат. Оны да көрсетпеді. Тамағымызды ішеміз, ұйықтаймыз. Тамақ ішеді, ұйықтаймыз. Біз ойладық, бір керемет дүние болып жатқан ғой деп. А кейіннен барып біздерге үйден хат келе бастады, осындай жаңалық болып жатқанын, көтеріліс болғанын, соншалықты қырғын болғанын, қазақ жастарының үретүріп өліп, ел үшін, жер үшін жанын қиғанын, қайраттардың жаңағы ортаға шыққаны, ләззаттардың ортаға шыққаны, осындағы халықтың ішіндегі жүрген, бас көтерген адамдардың ортаға шығуы, Мәскеудің жалпы СССР-дің кезіндегі мызғымас мұзын талқанын шығарып, тәуелсіздіктің шынымен үлкен таңының алғашқы қадамдары басталғанын естіген кезде ойладық, ел екенбіз ғой. А кейін 91 жылдары енді Алланың бір үлкен сыйы болар, соғыссыз болмаса бір әлгі бір тәуелсіздікті алу үшін қан төгіс, бәленбай адам қырылып осындай бір тарихи нәрселер болып жатады ғой. Бірақ Алла тағала сол ерген сақамыз алысынан түсіп 91 жылы Қазақстан бөлініп тәуелсіз ел болды, өзіміздің байрағымыз көтерілді, өзіміздің төл ақшаларымыз келді, шекараларымыз бекітілді дегендей. Соның күйінде енді жаңадан мемлекет құрыла бастадық қой, өйткені ол жылдары жаңағы бір нәрсе құрау үшін біздегі шикізаттың алып кетіп, басқа жақта құрап, басқа жақта өндірістер пайда болған, ол кездерде неден бастарын білмейді. Бірақ еңсесі мықты, талай ғасырдың өткенінен өткен қазақ деген жоқ. Міне 30 жыл болды, еңсесін көтеріп кәдімгідей экономикасы мықты елдердің қасында бірден бір тұра алатындай елге жеттік. Тәуелсіздіктің бізге берген ең басты қасиетті игіліктері дегенде сіздің ойыңызға бірден не келеді? Тәуелсіздікті енді көрдіңіз ба, мысалы қыл аяғы біздер баяғы шетелге шыққан кезде визаның өзі Мәскеуге барып алатынбыз. Мәскеу шешетінді бұл шаруамызды. Мысалы біздің ағайын туысқандардың жартысы мынау Қытайда жатқанда кейбір үлкен кісілер сол арайын туысқан арманда кетіп өмірден өтіп жатты. Бірақ балаларын аманаттайтын ар жақта туысың бар, ар жақта ел бар, ар жақта жұртың бар, ар жақта кей кездерде бір халық әнін ыңылдатып әжелеріміз айтып отқанда айтатын сол баяғыдағы анау ар жаққа кеткен әкелерің көкірегінде бәленбай ән бар еді, солар айтушы еді деген сияқты. Қазір сол ең алғашқы тәуелсіздік алған кезде сыртқа кеткен қазақтарымызға есік ашылып өзінің ата жұртына орала бастады ғой. Мысалы ана халиф Алтайлардың ең алғашқы Түркиядан келіп бана ұшақтың табалдырығынан түсіп жерді сүйіп жылағанын көргенде
көзімізге жас келген уақыттар болған. Сондықтан бұл ең алғашқы бір бостандық деген нәрсе бар да, тәуелсіздікте. Ұйықтасаң да тыныш ұйықтайсың, алаңсыз ұйықтайсың, өзіңнің еліңді, өзіңнің басып жүрген топырағың өзіңдікі екенін сезінесің. Сонымен қыл аяғы сіздің артыңызда келе жатқан ұрпаққа бір керемет жол бар екенін түсінесің да. Енді әркім әрі қарай түсінеді ғой, бірақ негізі қазір қарасаңыз дүние жүзіндегі үлкен картаның бір бөлігінде Қазақстан деген ел тұр. Бұрын оны жаңағы Ресей деп қарайды, қазір Қазақстан деп қарайды. Біздің қазіргі кездегі мысалы спортшыларымыз, қандай Қазақстанның атын шығарды, кешегі Димаштар мысалы өтіп жүріп отыр. Дұрыс айтасыз, енді жалпы алаш зиялылары бастаған бұл енді істің бір нәтижесі болды деп айтсақ та болады. Олардың анау көксеген дүниесінің жаңағы мына туы тігілді деп ойлаймын. Оны бір кешегі 30 жыл бұрын ғана бастағанымыз жоқ, одан ол ғасырдан келе жатқан. Ғасырдан бері келе жатқан негізі еңбек. Аға, патриотизм дейміз. Қазіргі таңда мысалы отанды сүю, елге қызмет ету деген мысалы ұғымды әркім әрқалай түсінеді. Енді өзіңіз қалай түсінесіз осы ұғымды? Патриотизм, отанды сүю, елге қызмет ету. Бұл ойын патриот болып тек қана сол отан дегенің ішінде барлық дүние жатыр. Елді сүюде, ананы сүюде, ұрпақты сүю, жер ананы қадірлеу, уақыттың қадірін білу, жақсының қадірін білу, барлық соның ішінде патриот. Соған тың көзбен қарайтын, болашағын жарқын көретін, соған қызмет жасайтын, шыншыл, адал, еркін кәдімгі. Сондай нәрсені патриот деп ойлаймын, өйткені келе жатқан ұрпаққа сен алдымен бір сөз айту үшін, бір ақыл айту үшін сен сол биікте тұруың керек. Аға, тәуелсіздік күнін сіз өзіңіз отбасыңызбен қалай тойлайсыздар бұл мерекені? Біздерде, біз өнер адам болғаны кейін тәуелсіздіктің үлкен таңы ата бастағанда сол шағын концерттер, болмаса атап өтетін мерекелердің үлкен концерттерінде жүр. Я негізі көбінесе осындай үлкен іс-шараларда өнер адамдары. Үйде отырған кезде ағайын туысқанымызбен жиналғанда үлкен әңгімелер кетеді. Жақсы жағымды айтамыз, кем кетігінді айтамыз, жақсы жетістіктерінді айтамыз. Бірақ біз қазақ деген ол тәубешіліміз ғой, төзімдіміз. Бірақ қуанатын нәрсе осы алған тәуелсіздікті қолдан беріп қоймағы. Бұл енді басты мәселенің бірі алған тәуелсіздікті сақтап қалып келесі ұрпақтарға аман есен жеткізуін. Рамазан аға, осы жерде әңгімемізді өзі тұрайық. Қазір біздің арнамызда кішігірім жарнама. Сәлден соң ораламыз. Енді Рамазан аға, енді патриотизм жайлы сөйлестік, тәуелсіздік жайлы сөйлестік, енді қазір біздің көрермендерге өзіңізден бір қонақ кәде болса. Мен айтамын. Әдемі аталап келген домбыраңызбен. Менен халық әндерінен айтып көрейін. Асыл жай дейтін қазақтың халық әні бар. Осы бір әнді айтып көрейін. Баяғыда әжелерімізден естіп жатып жүріп, құлақта жүрген ән ғой. Енді қабыл алыңыздар, құрметті көрермен, Рамазан ағамыздың халық әні. Базардан алып келген ақол темір қақпан ән шықты бір тамаша бұл сіздер жақтан сағынып ән дауысыңды ақол кезде даусыңнан айналайын оу сылдыр қаққан асыл жай арман бедің асыл жай арман бедің уадариғай. Бас
арасында қара таудың ақо бір топ арқар қалқатай етің әппәк ол сендір мақпал еткендей аулың алыс ақо қимас қалқам шырқатып асқақтатып оғып осәңге сан асыл жаяр мәмбедің асыл жаяр мәмбедің Керемет, бәрекелді. Рахмет, аға. Рахмет. Аға, бүгінгі біздің көріп отқан көрерменге бүгінгі мерекемен құттықтап, өзіңіздің ақ тілегіңізді айтып кетсеңіз. Тәуелсіздіктің туы мәңгілік тұрсын, ешқашан жығылмасын, еліміз баяндық ғұмыр кешсін. Қазақ айтады ғой, жамандық жанына жетпесін, Құдайдың берген осы бір бар дәулет басынан кетпесін, жамандықты күйретіп, жақсылықты сүйретіп, азақ деген жұрттарымыз болсын. Бәрекелді, рахмет. Көп-көп рахмет сізге, Рамазан аға. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін, осындай өзіңіздің жақсы жастарға деген тілектеріңізді білдірдіңіз. Рахмет, деніңіз сау болсын. Тәуелсіз елдің өнерін өрлете беріңіз. Рахмет. Сізге барлық жақсылықты тілейміз. Батты көрермен, міне осымен бүгінгі хабарымыз соңына жетті. Сөз соңында өздеріңізді тағы да бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Тәуелсіздік қазақ халқы үшін ең басты мереке. Егеменді еліміздің туы мәңгі биікте желбересін. Қазақстандағы барша отандастарымыз аман есен болып, бейбіт те берекелі елімізде баянды ғұмыр кешейік. Ертеңге эфирде жүздескенше сау саламат болыңыздар. Сау болыңыздар.